Қазмұнайгаз кәсіпорындарында мұнай-газ саласының өркендеуіне бар білімі мен білігін сала еңбек етіп жүрген мамандар аз емес. Солардың бірі Ембі-Мұнайгазға қарасты Тереңөзек кен алаңында мұнай және газ өндіру операторы болып 40 жыл бойы қызмет еткен Ізімқайыр Құндызбайұлы Бекмағамбетов. Жақында Ізімқайыр ағаның еселі еңбегі еленіп, мемлекеттік марапатқа ие болды. Тереңөзектен елордаға келгенін біліп, арнамыздағы алғашқы аудиоподкасттың бірінші шығарылымына арнайы қонақ болыңыз деп қолқаладық. Аға, қош келдіңіз. Сіз 20 жасыңызда мұнай кәсіпшілігіне келіп, 40 жыл бойы осы саланың ыстығы мен суығына төзген жансыз. Жер қойнауынан қара алтын өндірудің қыр-сырын сізден артық білетін жан кемдегенмен. Мұнай-газ өндірісіне қалай келдіңіз? Жалпы осы 40 жылға созылған жол қалай басталды? Әңгімені осыдан бастасақ. Тереңөзек цехының бірінші теліміне екінші разряд оператор болып 83 жылы 5 августте осында жұмысқа кірдім, екінші разряд болып. Содан бері осы жерде жұмыс жасап отырмын. Енді ол кен орны, Тереңөзек кен орны деген Қаратон мезіне 18 шақырым жерде. 8 сағат, ол кезде 8 сағат, Союздың кезі ғой. Енді өте қиын. Ол кезде мұнайға көп, сұраныс көп, ештеңе не істемейді. Көңіл ешкім бөлмейді оған. Онда машиналар деген енді ескі машина, Союздың кезінде машиналар деген зейілдар ағаш астаулы. Соған бәріміз мінеміз. Сонда отырғыштардың бәрі тақтай отырғыш. Қыста деген өте қиын. Немен тентпенен жабылған. Сондай неменен боранда барамыз, кейбір жерде нетіп қалады. Кейбір жерде бұзылып қалады ғой. Бұзылып қалғанда сол жерден жаяу ауылға қарай жасымыз ғой. Сондай қиыншылықтар болды, бірақ соған төзіп жасап келе жатырмын ғой. Тарихы терең, тұңғыш отандық кәсіпорында ұзақ жылдан бері қызмет етіп келесіз. Осы уақытта индустрияда болған қандай маңызды бір өзгерістерді айтып өтер едіңіз, есіңізде қалған енді? Олар жұмысыңызға қаншалықты әсер етті? Ешқандай, енді қазір бүйтіп қарап, ол кезде деген қазіргімен салыстырсам, ол кезде мұнай деген көп. Бірақ енді ол кезде көп ешкім көңіл бөліп отырған. Ауыл шаруашылық ол кезде, ауыл шаруашылыққа көңіл бөлді, мұнайға көп. Ол кезде енді мұнайды Тереңөзек кен орны 56 жылы ашылған. Өзі 83 жылдар мен кіргенде 1000 тоннаға дейін мұнай тапсырамыз. Қазір енді оған енді уже 2026 жылы уже 70 жыл болады. Жер қойнауынан мұнай өндіру асқан біліктілік пен еңбекті қажет етеді. Аға буын мұнайшылардың алдыңғы толқынымен де жұмыс істедіңіз. Енді міне кейінгі жастармен бірге жұмыс істеп келесіз. Жалпы жеке тәжірибеңізден мұнайшы болам деген жанның бойында қандай қасиеттер болу керек деп ойлайсыз? Мен оқып жүргенде сонда нешінші класстарда екен, негізі менің әкем мұнайшы болған. 11 жасымда. Дүниеден озды. Сол кезде енді ол Ленин өрден алған мұнайшы. Сонда маған айтып кеткен ғой. Шығар деп ойлаймын да, енді мұнайшы болдым. Біздің үйде ешкім, менен басқа ешкім мұнайшы емес. Мысалы қазірде сөйтіп айтып отырғаннан кейін, мысалы қазір мен тағы да әңгіме айтып отырғаннан кейін, тағы да мен қызымды қасыма алдым. Сонда да кішкене босап кету мүмкін. Негізі осы адам жалпы деген біздер ол кезде айтайын деп отырған сонда мамандық таңдаймыз ғой. Мектепте жүргенде сонда менің құрдасым Әмірғалиба Жаңыл деген класстас қызым. Сол мен мұнайшы боламын деп, оның әкесі мұнайшы боламын деп ең бірінші мұнайшы боламын мен деп тақылдап айтқан есімде. Мен де өзімнің мен де мұнайшы боламын деді. Алла тағала солай не істегенше, соны 80 жыл әрмеден келгенде осы мұнайшы. Ол Әмірғалиба Жаңыл деген мен класстасым. Ол да осы салада менен көп жұмыс жасады. Қазір пенсияда. Қысы жазы су өте
болотный етікпенен жүреміз. Ол өндірістен өте жаңағы не мүмкін емес анда жасау. Соны жаңа осы неде ояқты теңіз ашылғанда барлық адамдардың бәрі теңізге кетіп қалды да. Ұстазым мені осындай тәрбиеге осы қырсыр мұнайдың қырсырын үйреткен жаңа Асқаров Сайын деген жаңа менің жаңа ұстазым. Осыған сол кезде мен жаспын ғой. Менде жаңа құрдастарым, жастарым бәрі теңізге кетіп жатыр, мен теңіз ашылып жатыр ғой. Сонда кетемін деген, сен маған ұрсып, ұру басқа да, бірақ енді ағалық ақылын айтып, маған ұрсып, сұңқыр сен қайда барасың? Осында қал, күндердің күні айтып кетпең, осыған кетіп қалған адамдар зар болады деген. Осы қырсырын осындай жаңағы неге жеткізген соның арқасы деп ойлаймын. Пенсияға кетіп батырғанда да өзіме мақтанамын да, осындай жаңа менің шәкірттерім бар. Асқаров мен негізі Асқаров Нұрлыбектің әкесі Асқаров Сайын ғой. Сол Сәкең маған жаңа Сайын ағамыз маған осы қырсырын үйреткен, осы баулыған, осындай қазіргі осы жетістігім соның арқасы деп ойлаймын. Қазір енді ұстазымның баласын, содан мен өзімнің ол шәкіртім. Бірақ енді айтады ғой, жақсы шәкірттен, ұстаздан шәкірт озар деп, ол енді өзінің білгірлігімен, өзінің жаңағы сіздің айтқан сұрағыңыз жастарға қандай не бересін деген өзінің жаңағы білгірлігін, өзінің алғырлығыменен қазір 5-ші разряд маңдай терді жаңағы оператор. Мына қарашы деп өзім ойлап отырам. Ұстаздан шәкірт озар деп, менен алға қарай не істеп, соған мен озып кетті деп жаңа не істеп, мен қуанамын. Потому что мен ертең жаңа пенсия қалғанда да жаңа менің артымда осындай менің шәкірттерім бар деп мен қуанамын. Еңбегіңіз зая кетті. Еңбегіме зая кетпеді ғой деп айтып қоямын. Ол өзінің еңбегімен, өзінің жаңағы менің үйреткен бар, өзінің не істеген бар, жаңағы сайыстар болады ғой, лучший профессия, үздік маман. Соған барып бірінші орын алып келіп, Тереңөзек цехының атынан бірінші өзінің жаңа несіменен, еңбегіменен жаңа өзін 5-ші разрядқа қол жеткізген. Осындай менің алып отырған дәрежеге одан да лайықты. Бірақ жалпы Тереңөзектегі қай мұнайшы болса да, бәрі осы неге лайықты. Қызы бар, баласы бар. Жылдан жылға экологиялық талаптар өзгеріп, технология қарқынды дамып жатыр. Оны өзіңіз де жаңа айтып өттіңіз. Енді өндіріске жаңашылдық та келіп жатыр. Саладан жаңа леп, жаңа бет бұрыс байқала ма жалпы? Өзгерді. Бұл кезде бізде баяғыда бізде бәрі ручной, қолмен жасаймыз бәрі. Қазір жастарға айтсаң, олар жаңа ой деп сенбейді. Біз қолмен жасаймыз. Қазір кез келгенде технология өзгеріп жатыр, өзгерсе. Баяғыда енді немен жүреміз? Ескі машиналар айтам, қазір деген Hyundai неменен жаңа 14 күн демалысқа барғанда икарспенен сондай нелермен жаңа енді 14 күн уақытта жұмыс жасағанда жатақханамыз бар. Аға, енді отбасыңызға көшсек, жалпы отбасыңыз жайлы айтып өтесіз бе? Жұмыстан тыс уақытты қалай өткізесіз? Уақытыдан соң үйде немен айналысасыз? Жалпы қызығушылықтарыңыз қандай енді мына мұнай-газ өндірісінен бөлек? Айтайын деп отырған енді 2021 жыл ма екен, 2022-де мен ұмытып қалыптым. Сол жылы айға бір ақын қыз келді. Сол ақын қыз, сол ақын қыздың кешіне бардық. Шаруашылық несі болды, сонда барғанда айтқан ақын қыз есімде. Ана Жылойдың қара шөңгіл деген жер, киелі жер деп айтады деп. Бірақ мен өзім ойлаймын деп. Қара бұлай не деп отырғанда, бетеп жүрек жарды әңгімесі сонда мына Жылойдың қай жерде киелі негізде. Енді өзіме сол менің несі әлі есімде да, 2 жыл болып кетті. Енді мына өзімнің Тереңөзегім маған киелі. Бірақ енді ол жер ана теңіздің
теңіз кезінде теңіз шайып кеткенше бұл жер мүмкін емес деп айтып отырмын ғой. Сол көпшілігі жаңа не істейді, қиын. Бірақ маған енді сол ыстық, потому что менің 4-3 балам бар ғой. 2 қыз, 1 балам, осылардың бәрін аяқтандырдым, оқыттым. Киелі, өзіме киелі. Ол енді жаңа сіз айтасыз, 14 күнде ана 5-6 күннен кейін сағынып отырмын, ана уақыттың адамдарын өзі ойлап отырмын. Жаңбыр жауып кетсе, ойбай, түні бір ат тұрамын да өзіме сөйлесіп отырмын. Не болды дейді ана жолдасы, жеңгеңіз Сымбаттан жеңгем. Не болды? Мен жаңбыр жауып, качалкаға тұрып қалдым. Тұр ғой. Алда жүгіріп жүрдім. Жүгіріп аналар деген мені качалкаға қысқа, жаңбырға мен үйде жатып. Деп аналарды аяп жатыр да мен неге жалпы. Иә, сол жұмыста жалпы жалғыз балам. Содан кейін 2 қызым бар. 1 қызым тұрмыста, 2 жиенім бар, 4 немерем бар. Биби деген қызым осы Тереңөзек цехында медикер несінде доктор болып жұмыс істейді, бірге жұмыс жасап, соған мен мақтан тұтам. Алғысқа бөленіп жүргеніне менің әріптестерім, жандастарым, сенің қызың жақсы тәрбие бергенсің, өзінің несіне лайықты, мамандығына лайықты дегенде мен төбем көкке жетпей қалды. Мақтан тұтам мен қызым. Демалысқа келгенде жалпы велосипед айдағанды жақсы көремін да өзім. Машиналар нелер бар ғой, бірақ велосипед айдағанды, содан кейін ауылымызда кішкентай неміз көліміз бар, содан қармақпенен малға аулаймыз. Сосын демалысқа келгенде, сосын немерелерім бар, десатқа алып барам, қазір үлкейді мектепке алып барам, мектептен алып келем, сонымен уақытым өтіп жатыр. Ешқандай ештеңе келген жоқ, бірақ енді өзімнің 40 жылдық еңбегімді өстіп бағалап отырғаны бәріне рахмет тұтамын. Енді өзімнің еңбегім ғой, сосын осындай дәрежеге жеткенде қуанамын мен. Үй ішімде қуанып отырмын. Қыздарым, балдарым. Аға, бүгінгі әңгімеңізге көп рахмет. Әмин, рахмет. Ол ағай, табыс тілейміз, аман болыңыз.